Алматыда құзырлы органдардың қатысуымен конференция өтіп, жалпыға ортақ декларациялауға көшудің тәртібі мен проблемаларын талқылады. Аталған науқан 2015-2017 жылдар аралығында кезең-кезеңмен енгізіледі деп күтілуде. Мемлекеттік мекемелер мен кәсіпорындар, сондай-ақ ұлттық компаниялар қызметкерлері декларация тапсыруды келер жылдан бастамақ. Ал барлық жеке тұлғалар үшін бұл науқан 2017 жылы басталады. Демек, кәмелетке толған ел азаматтары ақша, көлік, жылжымайтын мүлік сынды бар жиған терген туралы мәлімет береді. Тіпті қолма-қол қаражаты құны 20 000 доллардан асатын бағалы тастар мен зергерлік бұйымдар, сондай-ақ өнер туындысы мен антиквариаттар туралы ақпарат беруге міндеттелмек. Декларация о доходах и имуществе поделена на два вида. Кіріс және мүлік декларациясы толық және қысқа болып екіге бөлінеді. Қысқа түрі табысы жоқ немесе тек жалақы, зейнетақы және стипендия алатындарға қарастырылған. Ол бір парақ қағазда анкета түрінде болады, яғни жалақы бар немесе жоқ екені көрсетіледі. Бұл декларацияны шамамен 8 миллион адам тапсырады. Ол декларация тапсыратындардың 70% құрайды. Ал толық түрінде жеке тұлғалардың барлық кірісі, дүние мүлкі көрсетіледі. Десе де еліміздің мемлекеттік органдары жалпыға бірдей декларация өткізуге дайын емес көрінеді. Әзірге оны жүргізу механизмдері анықталмаған. Мәселен, жұмысбасты азаматтардың декларация өткізу тәртібі, ондағы ақпараттың тексеруі, мүлікті бағалау, пошта мекемелерінің дайындығы ескерілмепті. Қазақстан салық төлеушілер қауымдастығының басқару кеңес төрағасы Жанат Ертілесова әлі күнге дейін бір-бірімен ақпаратты флешка арқылы алмасып жүрген салық және кеден комитетінің жұмысына күмәнмен қарап отыр. До сих пор нет ясности. Сондай-ақ елімізде көлеңкелі экономиканың үлесі статистика агенттігінің бағалауы бойынша ішкі жалпы өнімнің 20% құрайды. Бұл сан 10 жылдан бері өзгерген жоқ. Оған қарап кеден комитеті мен экономика министрлігінің шетелдермен ақпарат алмастырамыз дегеніне сену қиын. Егер ел азаматы Microsoft акцияларын иеленсе, оны декларацияда қалай көрсетпек, оны салық комитеті қалай тексермек, осының бәрі мен үшін түсініксіз. Ал кәсіпкерлердің ойынша жалпыға ортақ декларация өткізуге әлі ерте. Өйткені еліміздің салық комитеті 8 миллион адам түгілі өзінің негізгі қызметін дұрыс атқара алмай отыр. Оның үстіне мұнша халыққа қызмет етуге техника жағынан да қызметкерлердің саны жағынан да қауқарсыз. Мысалы, кіші кәсіпкерлер, жаңағы қысқаша түрде декларация тапсыратын кәсіпкерлер 20 күнде біз өзіміздің кәсіпкерлігімізді жабамыз деген немен жаңағы мақсатпен өтініш береді, бірақ 20 күнде орындалатын өтініштері 3 айлап, 4 айлап әлі орындалмаған. Шенеуніктер болса, айтылған мәселелердің барлығы межеленген уақытқа дейін толықтай шешімін табады деп тас түйін отыр. Бұл ең бастысы жемқорлық пен көлеңкелі экономиканы болдырмау үшін, сондай-ақ ел бюджетіне салықтан түскен табысты 10% арттыру үшін маңызды деп сенеді. Әлия Алмаутова, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.